шебі, маймақ тас, теңіз қараушыларының мақсаты жолдармен жүріп өтеміз. Сәлеметсіз бе шебе? Біздің тобымыздың балалары сіздің қол өнер шеберханаңызға келді. Біздің балалар шебен өте өнерлі. Өте жақсы, өнерлі, білімді балаларсыңа бірнеше сұрақтар мен тапсырмалар берейін. Балалар, менің сұрақтарыма жауап беруге дайынсыздар ма? Олай болса, балалар, менің бірінші сұрағым, біздің отанымыз қалай аталады? Қазақстан Республикасы Маңғыстау облысы Түпқараған ауданы. Өте жақсы. Ал біздің ауылымыздың аты қандай? Сайын Шапағат ауылы. Өте жақсы. Балалар, біздің ауылымызда көліктер қандай жерде бар? Каспий. Өте жақсы. Каспий теңізімен қатар балалар, біздің Маңғыстауымызда әдемі тауларымыз бар. Балалар, сіздер қандай әдемі таулардың аттарын білесіздер? Балалар, дұрыс айтасыңдар балалар. Біздің ауылымыз Каспий теңізінің жағасында және әдемі біздің тауларымыз бар. Айрақты, Шерқала, Отпан тау, Ақмаш. Өте жақсы балалар. Ал біз Аймақтасқа әдемі өзіміздің қалаған суретіміз саламыз. Біздің балаларымыз жасап жатқан жұмыстар сізге ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр. Өте жақсы салып жатыр. Не салдық? Қайық. Балалар шебемен бірақ жанға жүресің? Шебеге салынбай тепеді. Шебе ұшқан тетке шаш, сасқа жүрсе жақсы бас. Балалар, үлкен бір туынды. Маңғыстау, туған үлкен бір туынды көрсін балалар. Теңіздің толқыны. Ал біздің аспанымызда әрдайым күніміз жарқырап тұрсын деп, Аянат қызымыз күн суретін салып айтасыздар. Не балалар, шеберханада жұмыс жасаған ұнады ма? Балалар, қараңдаршы, мына жақта мереке ұйымдастырып жатырған сияқты. Барып көреміз бе? Ендеше бірінші қонақтарға жол көрсетейік, содан кейін артынан біздер жол жүреміз. Солай ма? Сау болыңыздар қонақтар.